Апта басынан бері Ақордаға біраз шенеунік кіріп шықты. Алғашқылары бас прокурор Асхат Дауылбаев пен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Қайрат Қожамжаров. Мемлекет басшысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың 2015-2025 жылдарға арналған бағдарламасы аясындағы жұмысты күшейту қажет деп түйді. Жадыңызға салалық, бұл бағдарлама өткен аптада Нұр Отанның саяси кеңесінің кеңейтілген отырысында қабылданған еді. Объявленные программы по борьбе с коррупцией. Жемқорлыққа қарсы күрес бағдарламасын қайта қарап шығу керек. Осы жылдар аралығында біз парақорлықты түбірімен жою мақсатында қыруар шаруа тындырдық. Заңнама өзгерді. Шенеуіктердің кәсіпкерлермен тікелей араласуына шектеу қойылды. Тәртіп барынша қатайды. Біз айыпты болған шенеуіктерді қызметіне қарамай жауапкершілікке тартып жатырмыз. Заң бұзғандар тиісті жазасын алуда. Қазір халықаралық тәжірибені қарап зерделеу керек. Біз жыл басында шенеуіктердің бір тобының жалақысын көтердік, жағдайын жасадық. Енді олар бізге адал қызметінің үлгісін көрсетуі керек. Оның үстіне қазір жаңа нұрлы жол бағдарламасын қолға алып, мемлекеттің қомақты қаражатын экономиканың дамуына бағыттап жатқанда Нұр Отан, прокуратура, арнайы агенттік бірігіп жұмыс істеуі керек. Президент сондай-ақ жемқорлыққа қарсы бірлескен ымырасыз күреске қарапайым халықтың да мүдделі болғаны жөн деді. Ең бастысы, жұртшылық жемқорлыққа апарар жағдаяттарды білген көрген жағдайда ол жөнінде хабарлап, соған сай нақты шаралар қабылдану керектігін ескертті. Біз ТМД шеңберінде бірінші болып жемқорлыққа қарсы күрес туралы заңды қабылдадық. Ол құжатқа қол қойғанда мен халыққа айтқан едім, ешкімге артықшылық жасалмайды деп. Мейлі туған туысы, ет жақыны, бауыры болсын, жемқорлыққа барса ешкім де қорғалмайды. Сондықтан тағы бір рет ескертем, біз бір адамды өсіру үшін көп уақыт жоғалтамыз. Министрге дейін, кадрды дайындау үшін ондаған, тіпті 20 жыл төменнен бастап тәрбиелеп, осы мақсатқа мемлекет қаражатын жұмсаймыз. Кейін олар орта жолда үмітті ақтамай жатады. Барлық адамдар түсінуі керек, жемқорлықпен біз бірге күресуіміз керек. Президенттің тапсырмаларын мұқият қағазға түртіп алған қос басшы үнсіз қалған жоқ. Партия бағдарламасын іске асыруға кірісіп кеткендерін мәлімдеді. Біз саяси кеңес отырысынан кейін алқа мәжілісін өткізіп, жаңа міндеттерді белгіледік. Жемқорлыққа қарсы күрес бағдарламасын жасадық. Сонымен қатар біз бюджет қаражатын пайдалануда заңнаманың сақталуын, әр тиынның мақсаты жұмсалуын бақылайтын боламыз. Біз ертеңнен бастап қызметке кірісеміз. Заң қабылданып, оған қол қойдыңыз. Сондықтан сіз алдымызға қойған мақсаттар біз үшін басымдыққа ие. Қазір жеке құрамы құрылымданып жатыр. Біз жүйелі әрі тиімді жұмыс істейтін боламыз. Мемлекет басшысы ертесіне ұлттық кәсіпкерлер палатасының басшылығында қабылдады. Президиум төрағасы Тимур Құлыбаев пен басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов президентке ұлттық кәсіпкерлер палатасының құрылған кезден бергі қызметінің нәтижелерін баяндады. Сондай-ақ отандық бизнестің заңды құқықтары мен мүдделерін қорғау бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы әңгімеледі. Президент мемлекеттің кәсіпкерлікті дамыту мәселесіне зор көңіл бөлетінін айтты. Биыл бизнесті тексеруге жарияланған мораторий аяқталады. Ал келесі жылдың қаңтар айының бірінен бастап Еуразиялық экономикалық одақ жұмысын бастайды. Соған орай біздің бизнесмендерге жаңа жағдайдағы бәсекелестілікке дайындалғаны жөн. Сонымен қатар Қазақстанда бизнестің дамуына нұрлы жол жаңа экономикалық саясаты кеңінен жол ашады. Әрбір кәсіпкер өз өрісін тауып, нарыққа орналасуы тиіс. Ал ұлттық палата мен мемлекет өз тарапынан соған қажетті барлық жағдайларды жасауы керек. Осы шаралар жаңа кәсіпкерлік құрылымдар мен бизнесте жаңа тұлғалардың пайда болуына септігін тигізеді деп үміттенемін. Дүйсенбіден басталған Ақордадағы қабылдаулар сәрсенбіде де жалғасты. Біздің елде соңғы жылдары кенезені кептірер судың тапшылығы байқалады. Оны қалай шешпек қажет? Күрделі мәселені елбасы су ресурстары жөніндегі комитеттің төрағасы Ислам Әбішевпен талқылады. Президент сумен қамту мәселесінің өте өзекті тұрғанын айтып, жаңа бөгеттер салу қажеттілігін анықтап, жерасты суларын пайдалану, жайылымдарды суландыру жөнінде зерттеулер жүргізуді тапсырды. Одан бөлек пайдаланылмаған суармалы жерлерді айналымға енгізу, көршілер мен трансшекаралық өзендерді тиімді пайдалану мәселелеріне де айрықша назар аударды. Көктемде қанша айтқанменен су болады, қардың суы әр жерлерде болады. Су жоқ жерлерде, бар жерлерде де соны ұстап қалатын тоғандар жасаймыз ба? Әлі жердің астының суын зерттеп болдық па, жоқ па? Содан кейін мен әлгі мал шаруашылығын суландыру дегенді айттым ғой. Бұрынырақта Қазақстанда мыңдаған құдықтар бар болатын. Әр құдықтың төңірегінде бірнеше адар қой жайылатын. Бізде
жайылым деген жетіп атыр, су жоқ. Суды құдықпен алатын болды. Оның бәрі жабылып қалды қазір. Ол мал шаруашылығында. Бізде енді көптеп жатқан өзен жоқ, Ертіс өзені, мына жерде іле, екеуі де Қытайдан шығады. Басқасының барлығына таудың басынан келетін өзендер. Осылардың барлығын қарадыңдар ма, не істеуіміз керек жалпы? Болашақта су көбейеді деп отырған ешкім жоқ қой. Руслан, кешегі мемлекеттік бағдарлама өзіңіздің тапсырмаңызға сәйкес қабылданды. Сол мемлекеттік бағдарлама бойынша біріншіден барлық осы біздің су көздерінің барлығын инвентаризация жасалып жатыр.